Шымкентте қоғамдық көлікке бетпердесіз кіріп, еш қымсынбай жүретіндер аз емес. Бұл туралы қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасындағылар мәлімдеді. Бір қызығы, санитарлық талапқа мұрынша еріп, ысқырмаған жолаушыларға құзырлы мамандар айыппұл салып шара қолданбаған. Тек ескертумен шектелдік дейді басқармадағылар. Шынында да қоғамдық көліктерде санитарлық талаптар қаншалықты сақталады? Карантин кезінде автобусқа мінген жолаушылар бетперде тағып арақашықтықты ұстана ма? Бұны жолаушылармен бірге жүрген әріптесім Нұрбек Байбосыннан білсек. Карантин кезінде таңғы сағат 7-тен бастап қатынайтын қоғамдық көліктерге тек түске дейін мініп үлгересіз. Ал аялдамаларда автобусты күткендер көп. Біразы бетперде тағынса, кейбіреуі оны қажет деп санамайды. Шыжыған күнде бетперде неге керек дегендер де бар. Тыныштықты маскамен жүргені толқынан зиян шығады, бірақ енді денсаулықты сақтау үшін жүреміз ғой, амал жоқ. Үйге барғаннан кейін шешеміз только. А так көшеде маскамен маскасыз жүрмейміз. Өзім көшеге көп шықпаймын. Бүгін ғана шығып тұрмын. Әйтеуір бәрі келіп маскамен жүр. 100% емес қой енді. 100% болмаса да әйтеуір жүр ғой енді. Көріп қарап тұрсың ғой. Бір үнде бар, бір үнде жоқ. Қарағалық қиналып отыр енді. Машина жоқ, қайық. Автобуста да өте алмай барамай қаласың, барам жерге. Енді әркім өз денсаулығы үшін кетті, да? А так енді ішінде бар кейбір ешқандай духы күшті, рухы күштілер маған ештеңе керек олар кимейді. Кимейтін правасы бар шығар енді. Иммунитетке байланысты ғой бәрі. Бірақ негізінде сақтық шараған сақтау керек. Автобустар 12-ге дейін жүру керек қой енді, 11-ге дейін, 12-ге дейін дым бітіре алмай қаласың ғой. Автобус ішінде бетпердемен отыру бүгіннің талабы дейді жүргізуші Ерлан Байбөреев. Кондуктор жолаушыларға сан рет ескерткенімен дүрсе қойып айқайға басатындар да жетерлік. Солардың дені үлкен кісілер. Ал аялдамаға тоқтап санитарлық талапқа сай орынға ғана адам алайын десең, тастап кеттің деп шу шығарады дейді халық. Үлкен кісілер ғой асылмай, тыңдамайтын. Не дейді ол кісілер? Айтсаңыздар, ескертсеңіздер. Енді ұрсып-ұрсып кетеді. Не жұмысым бар деген сияқты. Ескерту болыватыр, азаннан кешке дейін жүріватырық қой. Ескерту. Қаншадан қанша уақытта жүрдіңіздер? 12-де тоқтауымыз керек, линиядан шығып кетуіміз керек та. Келіп отырмыз ба? 5 минут қалды, шығып кетеміз қазір, алла бұйырса. Әкімшілік алдынан мініп, артынан түссін дегенше, біз ол халыққа айту невозможно да. Мынаған мысалы, күнде мысалы 100 адам мінсе, 100 адам пікір айтады да. Бәрі қарыз, может, терезеден шығып түсеріміз деген. Жаман пікірлер айтады, соны әкімшілікке жеткізсеңіздер. Оны біз түсіндіре алмаймыз халыққа, алдынан мініп, артынан түс деген. Бәрібір де тыңдамайды ғой. Оны тыңдамайды. Үлгере алмайды. Үлкен кісілер бар, инвалидтер бар. Оларға мен оларға айта алмаймын, алдынан мініңіздер деп. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ортадағы есікпен кіруіне болады. Бұған шектеу жоқ дейді жолаушылар көлігіне жауаптылар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арнайы жаңағы ортаңғы есіктен кіретін жағдай жасалған пандустары бар. Ол жаңағы келіп, мүмкіндігі шектеулі азамат келіп, белгі берген жағдайда жүргізуші түсіп, мінгізуге міндетті. Ал бетпердесіз автобусқа кіргендерге оны тағуды талап етсең төбелесуге дейін барады. Жолаушылар арасында ондай да жағдайлар орын алыпты. Мұндай азаматтарға түсіністік танытып, айыппұл салмадық, тек ескерту жасадық дейді басқармадағылар. Кейбір жағдайда жаңа маскасыз кіріп кетіп, жаңа дөрекілік көрсеткен жағдайлар да болды, бірақ айыппұлдар салынған жоқ. Оны айыппұлды салу үшін жаңағы арнайы жұмыс тобымен барып, жаңағы құзырлы органдар салу керек, көп жағдайда ескертумен шектелдік. Қазіргі кезде халық түсіністікпен қарап, маска тағу жағы бұрынғылығымен салыстырғанда өте жақсы деп айтсақ болады. Қоғамдық көлік Шымкентте таңғы сағат 7-ден түскі 11:12-ге дейін қатынауда, ал кешкісін сағат 17:00-ден 20:00-ге дейін жүреді. Үзіліс уақытында автобустарға дезинфекция жасалынады. Дегенмен көлік ішінде халық үшін арнайы санитайзерлер орнатылғандығын байқамадық. Арақашықтық жайы айтпаса да түсінікті. Міне сағат тілі 12-ден асқандығын көрсетіп тұр. Дәл осы уақыттан бастап қалада қоғамдық көлік тоқтауы тиіс. Ал автобустарға үлгере алмаған тұрғындар такси қызметіне жүгінуге мәжбүр. Қарапайым халықтың биліктен сұранары мынау автобустардың уақытын сағат 13:00-ге дейін ұзартса дейді. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкенттен.